Аснада төрешіні жабылып сабаған жаттықтырушы мен боксшы спорттан қолады. Бүгін бокс федерациясы қызуғанды бапкермен оның шәкіртіне қатысты осындай мәлімдеме жасады. Бірақ қанша уақытқа шеттетілетіні әзірге белгісіз. Кикілжің елордада федерация кубок үшін өткен жарыста болған. Осында Жамбыл облысының танымал былғар қолғап шебері Аман Қазанғаповтан астаналық Рахат Мәржікбаев жеңіліп қалған болатын. Бірақ нәтижеге көңілі толмаған бапкер кездесуді мерзімінен бұрын тоқтатқан төрешіге жұдырғала жүгірген. Ұтылған боксшыда көмекке келіп екеуі жабылыпты. Сөйтсе судьяның боксты тоқтатуына нокдаун себеп болған екен. Ал қызуғанды жаттықтырушы шәкіртінің ауыр соққы алып, есеңгірегенін көрмей қалдым деп ақталып отыр. Бір айта кетерлігі, дауға қалған бапкер Астана қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының туған бауыр екен. Жастар арасында әлем чемпионы болған, Азия чемпионы болған жастар арасында. Бапкері сондай, бапкер ғой, әкесі сондай кішкене нетіп қалып, сондай дұрыс деген жоқ. Енді бізде Қазақстан бокс федерациясына бюро алғыс өтеді. Сол бапкермен жақтырушы дисквалификацияға шешім шығарады.